Доброго времени суток, уважаемые зрители. Сегодня мы снимаем третий выпуск нашего проекта Green Talks. И сегодня у нас в гостях два эксперта в секторе энергетики, в газовой отрасли, в переработке. Жандос Жылқайдаров, эксперт, и Абзал Нарымбетов. Рад вас видеть. Спасибо, что уделили время. В первую очередь, мы вот уже несколько раз снимаем вопросы по электроэнергетике, по Казмунайгазу, по нефти, по энергопереходу мы недавно отсняли выпуск. И на самом деле газ как один из ключевых элементов системы энергоперехода, системы декарбонизации, как отдельная отрасль. И за последние 1,5 года в структуре Казахгаза произошли существенные изменения, я думаю, положительные изменения, да? Очень открытой становится газовая отрасль, и заявляется об амбициях, что мы не нефтяная страна, мы теперь еще нефтегазовая страна, и газ начинает занимать определенную свою роль в системе Казахстана. Я думаю, это очень положительные тенденции. Но также в этой отрасли есть еще вопросы, которые я бы хотел с вами обсудить. Наверное, первый вопрос, с учетом, да, мы должны понимать, что сегодня, наверное, выпуск у нас будет более-менее интересный, потому что будем обсуждать тему на двух языках. Да. Абзал, сізбен қазақша сөйлесеміз. Жандос, я предлагаю тоже, чтобы было двуязычие, да, будем говорить, чтобы с вами больше на русском. Я прекрасно знаю, что вы знаете казахский язык. Но мы так экспериментируем для себя. Я после этого планирую еще несколько выпусков сделать только на казахском языке, но до этого все выпуски были только на русском языке. У нас тоже поступают там комментарии, что надо тоже казахский. Да, баланс нужно держать. Ең бірінші сұрағым, Абзал, сізге болатын шығар. Біз осы газ деген кезде әркім әрқалай түсінеді. Соны осы базово, может быть, как обывателю необходимо объяснить, что мы понимаем газ деген кезде не түсіну керек ол кісілер. Газ дегенде, газдың әртүрлі несі бар, түрі бар. Кәдімгі газ түрінде газ бар, сұйытылған газ бар, қысыммен сатылған газ бар. Сондықтан әртүрлі газ бар. Сосын газды әртүрлі өзінің қолданылатын мақсаты бар. Үйге келетін газ басқаша болады, мысалы. Көлікке қолданатын газ басқаша болады. Сондай секілді, сол газдардың әрқайсысын бірінші ажыратуымыз керек. Сосын екіншіден мынау мәселе бар, тұтынушы емес, попутный деген газ бар. Ол мұнаймен бірге шыққан кезде сіз ол газды өңдемесеңіз, кері жәндегі қайтадан айдайтын болсаңыз, шыққан жерден. Өйткені мысалы көптеген компаниялар бар, газды шыққан кезде өңдеп тауар ретінде сатпайды. Оны жерге қайтадан айдаған не себебі олардың мүмкіншіліктері соған ғана жетеді. Мысалы біз қателеспесем 1/3 газымызды шығарғанымызды, оны қайтадан кері айдаймыз кен орнына. Енді әртүрлі мақсатта, бірінші мақсаты жәндегі сол жерде қысымды ұстап тұру үшін. Мұнайды көп табу үшін. Мұнайды көп табу үшін, ал мұнайды тапқан кезде қысым түседі. Біреулер айтады, қысымды әрі ұстап тұру үшін, әрі газды басқа жерге жібере алмайды, жақса үлкен айыппұл төлейді, сол үшін кері айдайды. Ондай да нелер бар. Сосын газдың үшінші несі бар, жәндегі мақсаты, ол электроэнергия өндіреді. Мысалы, үлкен, көптеген кәсіпорындар бар, өз энергиясын газды жәндегі турбинный ГТС-тер арқылы өңдеп, электроэнергия. Сөйтіп, ол сырттан газ электрді сатып алғанша, өз газын өндіріп, электр тоғын шығарып, сөйтіп, жәндегі өзінің құнын төмен түсіреді. Для собственного потребления. Өзінің потреблениесіне қолдану үшін. Сол үшін бұны үшке бөлетін болсақ, мен өз ойым, 1/3 ол және тауар ретінде газ шығады, 1/3 ол кері айдалады, 1/3 жәндегі электр тұтыну үшін шығарылады. Мысалы, батыс өңірінде біздің қателеспесем 90%-дан жоғары электр тоғы, мысалы, жеке кәсіпорындарда ол және газ арқылы шығады. Егер Қазақстанның 20% электр және тоғы газ арқылы өндіріледі. Бұның көбісі батыс өңірінде. Батыста Ақтау, Атырау, Ақтөбе, Қызылорда сол жақтарда. Сондықтан осылай бөліп алған дұрыс. Сондықтан бізде 55 миллиард текше метр газ шықты дегеннің өзінде, соны 3-ке бөлу керек. Сол кезде біздің газымыздың көлемі шығады. Сол көлемде. Сондықтан бұл біздің халыққа шаққан кезде 19 миллиард дейді негізі.
негізі ол жетпейді бізге. Жылда біздің тұтынуымыз көбейіп жатыр. Әрі жәндегі жергілікті тұтынушылар, коммерциялық тұтынушылар, әрі газ автокөліктер, олар да көбейіп жатыр. Сондықтан қазіргі өңдеп жатқан біздің газымыз әлдеқайда аз. Оның неге аз екенін біз келесі тақырыптарда талқылаймыз. Және тариф несі бар, жәндегі завод бар. Әзірше осымен мен тоқтаймын. Осымен жалғастырып. Рахмет сізге. Вот когда мы говорим о газе, да, вот Абзал говорит, да, переработка. Один из вопросов – это его переработка, да. И когда я готовился к этому выпуску, еще один такой сегмент, считаю, 55 миллиардов, правильная цифра, это добыто, да, произведено, добыто, будем говорить, да. Внутреннее потребление, цифра есть 26 миллиардов. Это вот внутреннее потребление. Это то, что потребляет население, электростанции, автомобили и так далее. Плюс газ еще, как вы правильно говорите, делится на разные виды. Да, там бутан, пропан, метан, сжиженный, компримированный, да, и так далее. Вот одна из проблем, которые у нас в Казахстане часто бывает, это дефицит газа и дефицит товарного газа. Да? Шандос, наверное, вопрос будет адресован к вам, как, ну, опять же, с точки зрения переработки. Как у нас эта ситуация обстоит в Казахстане на сегодняшний день? Ну, с точки зрения переработки, да, вы правы. У нас, как Абзал сказал, основные газоперерабатывающие мощности у нас сконцентрированы на западных регионах Казахстана. Это Актюбинская область, это ЗКО, Западно-Казахстанская область, Атырауская область, потому что основные газовые залежи находятся там. Да? Вот как раз Абзал тоже сказал, сейчас он, наверное, затронет тему касательно, почему мы добываем вроде больше, на внутренний рынок уходит меньше. Да? То есть сырой газ мы добываем, сырой газ подлежит подготовке, переработке, да, чтобы довести это до конденсации в соответствии с госстандартом. Дальше, чтобы по газотранспортной системе мы могли уже отправлять потребителям или на экспорт. Что касается мощностей, у нас ресурсов на самом деле достаточно газовых. Не хватает общей консолидации. То есть необходима консолидация именно по развитию, да, газоперерабатывающих мощностей. Потому что, я думаю, это не одна компания сама это не в состоянии все вопрос решить, потому что есть недропользователи, есть основные документы, которые регулируются, да, там, это СРП, есть закон о газе и газоснабжении, есть кодекс о недрах и так далее. Вот, поэтому основные у нас большие ресурсы — это проект Кашаган, это Карачаганак, это Тенгиз. То есть основной 75-80% газовых ресурсов находится там. Но нам необходимо, чтобы поднять этот объем на поверхность, скажем, да, дальше направлять на потребителям, нам необходимо, что помимо газовых перерабатывающих мощностей необходима мотивация самих недропользователей, да, потому что они должны быть мотивированы, при этом, я думаю, это регулятор должен тоже здесь поспособствовать к развитию этого направления, ну, чем, в принципе, и регулятор занимается сейчас, в принципе. Біз регулятор деген кезде, мен осы Санжар Жаркесовтың осының алдында берген интервьюларын көрдім да, регулятор деген кезде ол кісі бір мынандай тезис айтты да, осы газ өңдеу, газ шығару секторында регуляторлар көп. Сіз қалай ойлайсыз өзіңіз? Енді бұл туралы мен президенттік кадр резервке мен кірген кезде 13 мың адамнан 330 қалды. Сол кезде бір интервью берген. Ол жерде 3 мәселені қозғаған. Осы 3 мәселені шешу үшін жәндегі осыған кіріп жаттым. Соңында 300 адам қалды, 30 адам ішінде мен кірдім де алып тастадым. Комиссия солай шешті деді. Ешқандай және тесттің бәрін өттің, бірақ біздің бойынша сен сәйкес келмейсің деді. Бірақ сол кезде қозғаған бір мәселем бар. Ол мәселе мынау. Бізде регулятор көп. Регулятор мен Норвегияны бердім мысалы. Норвегияда не бар? Директорат бар. Мұнай директораты. Оның ішінде 280 адам жұмыс істейді. Ол министерство энергетика бағынады. Бүкіл мәселені жәндегі ұңғыма қазудан бастап, зерттеуден бастап, ликвидацияға дейін
бір орган қарайды. Ішінде 280 адам бар. Сонда және шетел келген компаниялар, инвесторлар болсын, бәрі сол немен сөйлеседі да, бір ғана органмен сөйлеседі. Ал біздегі және компаниялар келген кезде бір қарайды Минэнерго қарайды, бір қарайды Минэнерго, бір қарайды жәндегі не бар, монополия жәндегі несі бар, және тариф қоятын крем бар, бір қарайды жәндегі комитет геология бар, ол жәндегі қорларды утверждать етеді, бір қарайды ЦКР бар. Бітпейтін регулятор, бітпейтін комитеттер, бітпейтін органдар да. Бұлардың бәрін негізі азайту керек деп ойлаймын. Азайтып, оны инвесторлардың бәлкім көп келмеуінің себебі де сол деп ойлаймын да. Себебі инвестор келген кезде әр келгенде орындықта басқа бір адам отырады да. Онымен келісу керек, онымен келіседі, басқа бірмен тағы да келісу керек. Ол ұзап кетеді да. Сол үшін бізде мысалы бір стадия разведки деген бар. Және зерттеу, бұрғылау жөніндегі іздену және несінде 6 жылға мысалы да. Неге 6 жылға болады? Өйткені осы ол мемлекет деп біледі, әр регулятор өткенше сен 6 жыл өтеді дейді. Ал Америка, Европа сияқты мемлекеттерде бүкіл нәрсенің қағазы жазылған. Ол жерде сіз бір қатты бір не жасамасаңыз, жәндегі нарушение дейді ғой, қазақша есім келмейді. Нарушение жасамасаңыз, заң бұзу жасамасаңыз, ол ТБ жәндегі қауіпсіздік жағынан және экологиядан екеуін сіз бұзбасаңыз, онда сізге жұмыс істеуге рұқсат береді. Ары қарай сіздің жауапкершілігіңіз қалдырады. Заңда бәрі жазылған, соны сен бақыла, соны орында. Ол жақтағы адамдардың сана сезімді соған қалайтын болады, заң бұзбауға икемдейді. Бұзсаң үлкен айыппұл төлейсің, немесе түрмеге түсесің негізі. Сол үшін олар бұзбауға тырысады. Ең басты мәселе жәндегі экология мен қауіпсіздікке бұзушылық болды ма бірден жауап тастау мүмкін. Ал басқа мәселелерде не береді, мұша береді жұмыс істеуге. Ал бізде жәндегі көптеген мынау бар, басқа адам бар, әр комитетке жүгіріп берген инвесторларында өзінің уақыты жоқ. Өйткені басқа бір елдер бар, мысалы, олар шақырады, 1-2 жылда сен бастап өнімге көшесің. Мысалы, Мысыр елінде 1-2 жылда үлкен газ кен орындары өнімге көшеді. Және барлаудан бастап, разведка барлаудан бастап өнімді добыча дейді, шыққанға 2 жыл кетеді. Ал бізде тек қана барлауға 6 жыл кетеді. Бұл бір ғана мәселе регулятордың. Басқа да көп мәселелер бар. Осы мәселелерді азайту керек деп ойлаймын. Көп мәселені азайтып, жәндегі сон сияқты бәрі электроника болды, өзі сол секілді азайту керек те, олар керек емес. Әйтпесе біз инвесторларды одан самай үркіте береміз, олар келмейді. Өзіміздің инвесторлар да кірмейді. Сол. Жандос, наверное, вопрос к вам. Я где-то прочитал, что есть комплексная стратегия развития газовой отрасли. Можете вы ли что-то в этом направлении прокомментировать? Есть ли этот документ или как будто его не было? Потому что я знаю, что был единая концепция развития топливно-энергетического комплекса, и газовая отрасль там сидела, грубо говоря, 2-3 страницы. Да? Там нефтянка основную часть, электроэнергетика занимала основную часть, атомную, а газ был тоже наравне с ними. Но сейчас, если не ошибаюсь, было поручение президента в прошлом году сделать стратегию развития газовой отрасли. Есть ли этот документ, на какой стадии этот документ находится? Есть документ, называется комплексный план развития газовой отрасли. Он постоянно, который сейчас находится в реализации. И комплексный план постоянно обновляется, да, с учетом, по-моему, и там в этом плане, то есть у этого плана есть одна задача, это развивать ресурсную базу. То есть ресурсную базу развивать, потом и довести, то есть этот ресурс уже потребителям. Говоря о ресурсной базе, да, мы говорим о том, сколько у нас газа есть в недрах нашей страны. Вы как эксперт именно по разведке, да, у вас есть сертификат. Если не ошибаюсь, мы когда до этого обсуждали, только в Казахстане сколько, 2 человека или 3 человека имеют такой сертификат, да? То есть это какой-то специализированный сертификат, который дает, может, прокомментируйте, какой-то сертификат. И, наверное, второй вопрос. Я слышал выступление, опять же, председателя Казахгаза, 3,8 триллиона кубометров, да, триллиона или миллиарда кубометров, триллиона кубометров газа у нас есть подтвержденные запасы. Вот с этой точки зрения, какая у нас сегодня обстановка? Газдың қор деген кезде бірнеше түрі болады. Дәлелденген, дәлелденбеген секілді. Дәлелденген қор ретінде сол 3,8 триллион текше метр газды айтады.
онда шетелдік жәндегі басқа ұйымдардан негізі салыстыратын болсақ, Қазақстан 15-16 орындарда негізі. Бірақ техникалық тұрғыдан ол дәлелдеген газ болса да, оның коммерциялық тұрғыдан сонша газымыз бар деп ойламаймын бізде. Газдың жеткіліксіз себептерінің бірі содан деп ойлаймын. Неге? Себебі көптеген кен орнының иегерлері ол газды шығаруға асықпайды. Себебі тарифтер төмен. Тарифтер төмен болған үшін ол тиімсіз немесе оған қызық емес. Оған қызық тұрудың бір жолы ол кен орын иегерлеріне мұнай секілді тиімді қылу. Мұнайды неге көп өндіреді? Себебі оны сатқан кезде жергілікті нарық немесе шетелге экспорт нарығына оған көбірек пайда алып келеді. Ал газ болса аз пайда алып келген жоқ, оны мен ойлаймын, мен оны электр тоғына айналдырайын немесе кері айдап жіберейін болды. Оны мен қазір өңдеп, оны халыққа сататын болсам, оның тарифіне маған ешқандай пайда келмейді. Сол үшін оны көп қызығушылық туындамайды. Бірақ мына мысал алып келейін. Енді көбінесе біз айтамыз ғой, жәндегі Норвегия, жәндегі таяу шығыс елдері, жәндегі біздің араб елдері, оларда неге сонда тиімді ма газ бағасы? Былай айтайық, Норвегияда бензиннің өзі ең қымбат негізі. Өздері мұнай, газ өндіре тұра, газды да көп өндіреді, мұнайды да көп өндіреді. Бірақ олардың бағасы бәлкім әлемде ең жоғары бағалардың бірі. Неге? Себебі халықтың әл-ауқаты соған жоғары болған соншалықты, оларға және бензин мен газ бағасы қымбат болған қатты олардың қалталарына тимейді. Біздегі мәселе неге тарифтер төмен ұстап тұрған, ол халықтың әл-ауқаты ол үшін ауыр тиеді. Мысалы, бір күнде ойлаңызшы, сіздің газ, мысалы, бензин бағасы 200 емес, мысалы, Европада 600-700 болса, онда бір күнде көп адам халық тұрып кетуі мүмкін да, аяққа. Сондықтан бұл жағдайда менің өз ойым бірінші халықтың жағдайын көтере отыра тарифті де көтеру керек. Ал халықтың жағдайын қалай көтеруге болады? Ол кіші және орта бизнесті әлдеқайда көбейту керек. Өткенде бір айтып өткен несі бар? Қазір жаңа салық кодексінде біз НДС пен КПН-ді көтереміз. Себебі 3 жыл бойы мораторий болды. Сол 3 жыл мораторийда 400 миллиард біз ақшаны кіші кәсіпкерден аламадық. 2 миллион 200 мың адамнан дейді. Сонда айтамын, мен 3 жылда ол сонша кәсіпкер пайда болса, сіздер тағы мораторий жасаңыз, одан да көп кәсіпкер болады. Ал кәсіпкерлер көп болған халықтың орта сыныбының көп болғаны. Средний класс дейді ғой. Ал средний класс көп болса, олар үшін қалтадан ауыр келмейді. Мысалы, белгілі уақытта мен бұл 2 емес 5 миллион біздің халқымыз бизнеспен айналысатын болса, олардың халықтың жағдайы соншалықты жақсы болғаны, сонда сіз тарифті де нарықтық бағаға өсуіңізге себепші болады. Ал қазір біз анау бір не дейді ғой ішіндегі, замкнутый круг дейді ғой ішіндегі. Өзіміз ана бір тығырықтамыз да. Тарифті көтерсек, халық көтеріледі. Тарифті көтермесек, халықтың жағдайы да көтермейді. Сондай бүкіл нәрседе шектеу қойып тастамыз да. Тоқты да қымбат сата алмаймыз, газы да қымбат сата алмаймыз, бензин де, пияздың бағасында де шектеу бар да. Ол ешкімге алып бармайды да, оны ұстап тұрған сайын одан сайын тығырық қалып келеді да. Өйткені сырттағы нарықтық баға өсе берді. Бір күні Совет одағы құлдырлаған секілді, Совет одағы газда да бірінші орын болды, мұнайда да бірінші болды, бидайда да бірінші болды, бірақ айналып келген кезде не болды? Құлады. Неге? Ішкі нарықтағы баға жасанды болды да. Егер біз сыртқы нарықпен өзімізді және бәсекеге тумайтын болсақ, және сәйкес келтірмейтін болсақ, белгілі уақытта ол бәрі тығырыққа алып келіп, өз-өзімізге зиянды субсидия жасай береміз. Сондықтан бұл жерде мен ойымша кәсіпкерді көбейту керек, кіші бизнесті көбейту керек, солай арқылы халықтың әл-ауқатын көтеру керек, солай арқылы тарифтерді көтеру керек. Айналып келгенде осыдан келеді деп ойлаймын бәрі. Я хочу дополнить, да? Что касается, хотел бы разделить на два вопроса. То есть это опыт Норвегии и в целом, как специалист в этой отрасли могу сказать, что, ну, если сравнить с нефтяной отраслью, сейчас проводится большая работа, да? Мы все знаем, в принципе, везде говорится, что большая работа по реформе, по развитию газовой отрасли. Дело в том, что сейчас во всем мире идет большое потребление газа, и тем более потому, что газ входит в вот эту европейскую таксономию, да, вот, и является как бы переходным топливом именно в контексте декарбонизации. У нас, то есть многие вот ТЭЦы угольные тоже начинают постепенно переход на газ. У нас есть автотранспорт, который ездит тоже на газу, да. У нас население потребляет газ, поэтому у нас газ это в спросе, в тренде, и потребление растет. Не только это внутри Казахстана, потребление растет во всем мире. В частности, вот
в азиатских странах, это Юго-Восточная Азия, если посмотрите, да, потому что, но здесь, если брать пример Норвегии, просто мы прекрасно знаем, что Норвегия экспортирует свою нефть и газ, экспортирует. А внутри этой страны электроэнергетик, то есть электроэнергия генерируется благодаря ГЭС, да, это гидроэлектростанциям. Там же развивается у нас и это сети новые, да, строятся, развиваются гриды, потому что растет количество электромобилей. Да, вот недавно, вот, по-моему, по итогам сентября, там 85 или 90% сейчас составляет общий парк электромобилей в Норвегии. То есть это означает, что это большая нагрузка на грид, на сеть, но при этом компания, то есть страна получает большие доходы от экспорта. То есть держит баланс и добывает нефтегаз, развивает ГЭС, развивает электромобили. Но вот в контексте вот этой декарбонизации, энергетического перехода, мне кажется, это вот норвежская модель, это прям классный пример. Но не надо сравнивать с Казахстаном, потому что в Норвегии есть все-таки своя история, свои модели развития. У Казахстана совсем сейчас другие реалии. Вот говоря резюмируя, да, несколько моментов, которые говорил Абзал, опять же, я вот в нашей сессии не хочу, в нашем выпуске не хочу как бы повторяться, но надо какие-то цифры обозначить, которые, в принципе, общедоступные, и я думаю, они все могут в свободном доступе найти это. То есть, смотрите, несколько цифр, которые говорил, опять же, председатель Казахгаза. Но мы сейчас понимаем, да, что одним из таких основных источников информации является Санжар Жаркешев, который очень активно выступает, говорит, да. Он говорит, 14 тенге мы покупаем, 24 тенге мы покупаем у недропользователей, и по 14 тенге за куб мы продаем на внутреннем рынке, то есть почти 26 миллиардов. Говорил о 180 миллиардах убытках тенге, это, я так понимаю, кросс-субсидиум. Между прочим, кросс-субсидиум есть везде. И в электроэнергетике, и в газе, и нефтянке, даже в перевозке там, по КТЖ мы тоже понимаем, что кто-то кого-то субсидирует. Пассажирские перевозки. Да, все субсидируется, перекрестно субсидируется, где-то прямо субсидируется, где-то там через госучреждения, где-то через квази-госсектор субсидируется. Очень классно, что Жандос обозначил одну из основных тем, которые вообще я сегодня хотел говорить, это о декарбонизации, да, в первую очередь. Что мы говорим о декарбонизации? Декарбонизация, да, энергопереход, какие-то новые слова, но если их структурировать, то, допустим, вот энергопереход мы до этого обсуждали, это в первую очередь переход на возобновляемые новые источники энергии, в вторую очередь это там снижение экологического, снижение воздействия на окружающую среду, но мы там забываем про такую важную вещь, как энергоэффективность. И очень правильно вы подметили, газ – это переходный ресурс. Никто не говорит, что газом, ну, то есть с точки зрения, опять же говорю, европейской таксономии, газ считается почти зеленым, но с определенными оговорками. То есть должен быть газ, но там выбросы не больше там 270-280 грамм на выработку электрической энергии и так далее. Да? Вот с этой точки зрения, Жандос, как вы считаете, есть ли будущее у газа в Казахстане именно быть вот таким переходным ресурсом, как этот потенциал нужно использовать, какие технологии нужно развивать, как нужно выстраивать инфраструктуру переработки? Опять же, ваше мнение. Ну, да, в принципе, смотрите, опять, если брать, вообще комплекс надо смотреть. То есть мы говорим, что да, газовые ресурсы есть, но требует там дополнительное геологическое изучение, да, разведку делать и так далее. Но сейчас, если брать текущую картину, нам необходимо больше мощностей именно к переработке, да, чтобы то, что у нас есть, надо просто переработать и направить на рынок. То есть, конечно, когда мы говорим рынок, это в систему национального оператора. Да. У газа большое, не то что будущее, но роль газа сейчас в энергопереходе мы, в принципе, все понимаем, в принципе, вся Европа знает, весь мир знает, да.
что с включением газа и АЭС, насколько я знаю, таксономию уже финансовые институты начали уже рассматривать финансирование именно для газовых проектов и так далее. Но, конечно, преимущество отдается вот зеленым источникам энергии, но тем не менее, если брать реалии, мне кажется, у газа возможностей больше и перспектив больше, но при этом, я вот хотел сказать, если вот брать Казахстан, наши реалии, то есть у нас нефти больше, и уголь больше. То есть, но мы сейчас не можем говорить, что сразу мы уголь заменим на газ. То есть, потому что уголь хватает очень надолго. Там определенно эксперты говорят на 300 лет, потому что я думаю, сейчас уголь очень долго еще будет находиться именно казахстанской энергетической повестке. Поэтому, но замена, я думаю, будет постепенно, переход на газ будет, потому что мы все понимаем это исходя из погодных и экологических условий, переход на газ, это будет осуществляться, это мое такое персональное мнение, но не сразу, потому что мы опять говорим энергобаланс. Энергобаланс состоит из угольной генерации, то есть и газовой генерации, и, конечно, ВИЭ. И есть поручение, по-моему, цель Казахстана, чтобы добиться стратегии по углеродной нейтральности к 2060 годам. То есть нам необходимо к 2030 году, по-моему, 15% ВИЭ должен составлять. Здесь свое мнение скажу. Чтобы было ВИЭ, обязательно нужен газ. Как минимум с точки зрения балансирования. Мы понимаем, ВИЭ — это нестабильный источник, солнце днем есть, ветер не всегда бывает. Аккумуляторы, это классно, но на самом деле аккумуляторы работают до определенного часа. То есть от часа до 72 часов аккумулятор на самом деле может держать энергию. Мы говорим, газ есть, его много, надо добыть, сделать отрасль инвестиционно привлекаемой. В Европе таксономию вводят, чтобы инвестировать в эту отрасль. Потребление газа и в Казахстане, и в мире растет. Что у нас происходит с переработкой газа? Сколько у нас перерабатывающих мощностей, может быть, количество заводов, где это основные переработчики, Понятно, что мы берем у недропользователей, может быть, где-то у них на объектах это перерабатывающие, может быть, были какие-то новые уникальные проекты, новые технологии использовались в этой отрасли, именно с точки зрения переработки. Если с точки зрения переработки смотреть, у нас опять большие мощности это находятся опять в Атырауской области, и Западно-Казахстанской области, и Актюбинской области. Это Тенгизское месторождение, Кашиганское месторождение, Карачаганак и Жанажол. Это 4 отдельных газоперерабатывающих комплекса. Это 4 отдельно крупных месторождений. То есть на месторождении, в принципе, есть технологический процесс, то есть, который состоит из добычи, подготовки, переработки и транспортировки. И самое крупное у нас сейчас ТШО. ТШО у нас перерабатывается, потом идет у нас Карачаганак, Кашаган, Жанажол и так далее. А в остальных, Казардинская область, это Мангистауская область, где-то Джамбулская область, там небольшие УКПГ, но мощности небольшие. Поэтому в основном у нас мощности в 4 областях, и, соответственно, понятно, что основные газотранспортные системы проходят через эти регионы. Классно. Я бы сегодня не хотел затрагивать вопросы транспортировки. Мы прекрасно понимаем, что есть определенная газотранспортная инфраструктура, которая передает, где-то мы реэкспорт делаем, где-то, допустим, тот же Сарыарка, который в основном привели газ. Абзал, сіз жаңа айтқан кезде бір тариф туралы айттыңыз, тариф төмен деп. Осы мартта президент айтқан кезде осы үлкен үйлерге, үлкен тұтынушылардың бағасын көтеру керек деді. Сол жағынан қазір қандай жағдай болып отыр?
баға көтерілді ме, көтерілген жоқ па? 5 жылдық қазір қателеспесем жоспар бар негізі. Осы 1-ші шілдеден бастап оны жоспар өз күшіне енді, газды қымбаттатуда жылына бір 10-15% тұтынушыларға әр облыстың өзінің бағасы бар. Әртүрлі, әрқалай. Мысалы батыста арзан болса, газ жоқ өңірлерде қымбаттырақ мысалы. Бірақ ол 15% көбейтілген өзі ол теңгемен көбейтіледі. Теңгемен көбейтіледі. Оны біз егер қасымыздағы көрші елдермен салыстырған өзінде де ол өте аз. Ол 5 жылдағы көтерілген бағаның өзі негізі көп болмайды. Ол инфляция мен девальвация және теңгенің құнсыздауын есептемегенде. Енді өзіңіз ойласаңыз, олар енді инфляция мен девальвация жақты, мысалы теңгенің құнсыздауын есептейтін болса, ол газдың 10-15% көтерілген бәлкім ешқандай әсері болмайды. Сол арзан күйінде біз газды өзіміз сата береміз. Ол шешімге жолы емес негізі. Алып келген кезде шешім жолы менің жаңа айтқандай халықтың әл-ауқатын күшейту керек. Сол арқылы тарифті олардың қалталарына ауыр қылмайтындай қылу керек деп ойлаймын. Екіншіден, мына мәселе бар. Бізде газ стратегиясында өз ойым 3 мәселе бар. Бірінші мәселе, бізде газ зауыттар бар, істеп жатқан ГПЗ жөніндегі газ өнімі шығаратын. Олар кейбір газ өнімі зауыттары толық өзін қолданып жатқан жоқ, өзінің күшіне. Мысалы, Орал және Батыс Қазақстан облысында Жайық мұнай газдың үлкен газ өнім зауыты бар. Қателеспесем 4,2 миллиард куб текшеметр жылына газ өңдей алады. Бірақ қазіргі таңда 15% ғана қолданып жатыр. Неге? Себебі газ жоқ дейді. Беретін газ жоқ. Дәл соның қасында бір 100 шақырым жерде біздің Қазақстанның газ қорының жартысы болған Қарашығанақ кен орны бар. Сол Қарашығанақ кен орны мысалы газын жартысын кері кен орнына береді, жартысын Ресейге жібереді, жөнелді. Бір тиынға жібереді ол жаққа да. Переработкамен қайтып келеді ғой бізге бірақтан. Белгілі мөлшер қайтып келеді, бірақ айналып келген кезде біз оны бәрібір оның жөніндегі құнын төлейміз. Бізге сол бағада келмейді. Айналып келген кезде сол газды кері айдаудың мысалы қазір жаңа жобаларына олардың не берді, құптады мемлекет жағынан. Газды одан да көп кері айдау. Алдына мысалы 40%-ға рұқсат берсе, қазір 50% болды. Ол 60%-ға көтеріліп келе жатыр. Тағы да жобалармен байланысты одан да көбейе береді. Сонда ол белгілі бір жерге келеді, 80%-ың газы кері айдайды олар. Мысалы ол газ деген келешектің отыны деп жатыр, дұрыс па? Келешектің отыны, мұнайдан кейін барып газ көшбасшы болады дейміз. Соны айта отыра, дүние жүзінде газды кері айдау бүкіл мемлекеттерде азайып жатыр. Ресейдің өзі 3%. Бізде 35% газымыз кері айдаймыз. Бұл сол 35% газдың жартысын Қарашығанақ деген кен орнына айдаймыз. Дәл қасында зауыт тұр, 15% ғана күшіне, 85%-ын сол Қарашығанақтан алса болады негізі. 100 километр жөніндегі газ құбырын салып, мысалы деймін да, бір мәселе. Сондықтан бізде газ зауыты жоқ деп айтсақ, ол расқа келмейді да сөзге. Екіншіден айтамыз, бізде кейбір жерлерде газ құбыры жеткіліксіз. Бірақ Астанаға газ құбыры салынды. Газ құбыры салынды. Сол газ құбырына енді газ жеткіліксіз болып тұр. Негізі көбінесе бірінші газ керін шығарады. Содан кейін барып газ құбырын салады ғой. Бізде құбыр салынды, сосын барып енді газ табу керек та. Ол да бар. Екінші мәселе бар. Газ құбыр жоқ, инфраструктура жоқ дегенге де келіспейміз, мысалы. Сосын үшінші мәселе ол жаңағы газдың жөніндегі қоры бар ма деймін. Өзінің қоры бар, оның тиімді жасаудың бір жолы, бәлкім бірнеше жол бар. Ол айналып келген кезде тарифті көтеру. Тарифті көтерместен бұрын бірінші халықтың жағдайын көтеру, одан кейін тарифті көтеру. Сол кезде кен орны иегерлерінде ол қызығушылық танытады, солай көбірек өңдейді. Яғни, егер араб елдеріне қарайтын болсақ, араб елдерінде газ, мұнай көп дейді ғой, бірақ олардың өзінде бензиннің бағасы арзан емес негізі. Олар сол жағдайға өзінің халқын жеткізіп отыр да, сол кезде бензин де қымбат емес оларға, газ да қымбат емес. Демек, осы халге келуіміз керек та. Жәнегідей дұрыс айтады, Жандос мырзаның айтқандай, біз Норвегиямен бәлкім салыстыруға келмейді. Бірақ Норвегияның бір ұстанған несі бар, жолы бар. Олар 1968 жылы қалай мұнай кен орнын ашады, 1968-ден Еуропаның ең кедей елі болса, балық шаруашылығымен айналысса, 1968-де қалай мұнай кен орнын табады, 1971-ден бастап мұнайын шығара бастайды, газын шығара бастайды. 50 жылдың ішінде Еуропа емес, дүние жүзінің бірінші елі болады, ең жөніндегі әл-ауқаты мықты. 50 жылда істеді, біз 30 жыл өттік.
әлі де 20 жыл бар мысалы да жетіп алуға болады. Что нужно сделать с этими недропользователями, чтобы как бы договориться, да, о какой-то, наверное, обратном увеличении переработки газа, да, будем говорить? Что для этого нужно сделать? Понятно, что инвестиции. Есть, может быть, какие-то другие инструменты решений? Енді мен жуырда неге барып қайттым? Эмират еліне бардым, Катар еліне бардым. Эмират мұнайдан көшбасшы болса, көшбасшы елдердің бірі да, бізден 2,5 есе мұнай шығарады. Катар елі дүние жүзіндегі 25% газдың не алады жердегі қамтамасыз етеді. Суытылған, сұйықталған газдың жартысын қамтамасыз етеді. Кішкентай ел. Сонда барып сұрадым ғой. Сіздерде қалай болады десе, олар айтады, біз бұл жерде басты рұқсат берушіміз дейді. 98% пайда бізде қалу керек, 2% пайда инвесторларға. Қалағанын бөлісіп алады араларында. Бұл жерде біз егеміз дейді. Инвесторлар келсең кел, өзің біл дейді. Соншалықты жәндегі 2% инвесторларға қызығушылық соншалықты бүкіл инвесторлар онда ағылып жатыр. Бізде керісінше инвесторға жәндегі қашағанда бір мысал ретінде айтайық. Жәндегі сөз ауылда жүріп, енді бір ақпараттың несі жүгінсек, 2% мемлекет алады пайда ретінде. 98%-ын сол құйылған ақшаны қайтару және инвесторларға кетеді. Сонда керісінше отыр да. Біз ана жерде олар өздері егесі болсақ, бұл жерде біз олтан болып отырдық да жәндегі. Сондықтан бұл жерде біз шарт қоя алмай отырдық. Біздің газдың жәндегі кері айдаудың рұқсат беріп отырдық. Одан сан кері айдауға. Ал негізі мемлекет өзінің стратегиясын қою керек та. Маған газ жетіспейді. Сен егер осыны өңдеуге, осы кен орнын қаласаң, онда осы газды белгілі бір үшін өңде, менің халқыма жөнелт, экспортқа жөнелт. Кері айдама. Кері айдаға не пайдасы бар? Ол кері айдалды, ол газ бітті, қайтадан шығарып, қайтадан кері айдай береді, одан да көбейте береді. Сол жерде шамалы өзінің несін көрсету керек деп ойлаймын да. Мінезін көрсету керек. Мінезі болу керек та, яғни ұлттық мүддені жәндегі орнына қоюдың ол мінез. Араб елдер өзінің мінезін қойған, осылай жұмыс істейсің болды. Ал оған ол келіскен. Ал бізде жай жұмысшының өзін ауыстырмайды ғой. Бізде 600 қазақ Катарда жұмыс істейді, ресми директорларында. Ол мықты мамандар да. Сол кейінгіз Қашағанда жұмыс істеген қазақтардың көбісі қазір сол жақта жұмыс істеп жатыр. Когда Абзал говорит про технологии, да, я тоже хотел, чтобы вот именно с точки зрения технологий, может, дополните, может быть, у нас какие-то разные технологии с Катаром или с Казахстаном, или это, в принципе, одни и те же технологии во всем мире это используются? Нет, там технологии, в принципе, общедоступные, лицензиары те же, там известная компания, в принципе, это если брать СПГ, я сам как имея опыт работы именно в отрасли СПГ, знаю, что это у нас сжиженный природный газ. Сжиженный природный газ, лидер именно по технологии, лицензиар, это немецкая компания Linde, да, общеизвестно, то есть это технология Linde, это есть сейчас благодаря Linde у нас Россия и производит СПГ, этот Катар производит СПГ и так далее, да, то есть они, можно сказать, монополисты, то есть хоть и технология дорогая, но я же говорю, СПГ развивается именно, я говорю, в больших объемах, да, развивается там, где есть доступ к океану, потому что издержки именно логистические там, можно сказать, небольшие, да, потому можно вот сжимать, перевозить на танкерах, да? Да, 600 раз, то есть сжимается, там минус 160, минус 165 градусов Цельсия, да, и направляется в специализированных танкерах, то есть Катар направляет это Японию, Южную Корею, Китай и там, страны Европы и так далее, то есть Пакистан в том числе. Технология, если брать переработки, это СПГ у нас, понятно, Linde, это Air Products, да, есть технология лицензиары, которая по производству этилена, полиэтилена, полипропилена и так далее. То есть они все известны, это в основном это компании европейские, это американская, то есть и немецкая, французская компания. В принципе, и везде все национальные компании, частные компании, международные компании работают с этими лицензиями.
Спасибо, коллеги. Опять же, да, мы говорим о газовой инфраструктуре, это там добыча, да, запасы, добыча, переработка, транспортировка. Но мы не осветили очень важный момент, который, наверное, тоже сейчас, если не ошибаюсь, в 2009 году или 2007 году была концепция там, по нефтехимии. Да? И вот недавно Казмунайгаз ввел в эксплуатацию первый там, нефтехимический комплекс, да, KPI, или как он называется, KPI, да. Как у нас ситуация с газохимией? Или вообще, можно ли так говорить, газохимия? Что в этом направлении делается? Что можно производить из газа? Понятно, что есть компримированный газ, сжиженный газ, вот этот и другие газы. Может быть, какие-то еще производственные процессы, циклы есть? Ну да, как раз Казахстан, в этом году в Казахстане, в стране, ввели первый завод крупный по производству полипропилена. Да, это Казахстан Petrochemical Industries, который находится в Атырауской области. В принципе, это такой, я думаю, флагман в данный момент, именно в части нефтегазохимии. Но я думаю, лично мое мнение, что у нас большой потенциал именно по развитию нефтегазохимии, потому что мы, если смотреть наши соседи, то есть это южные соседи, северные соседи, они у них бурно, то есть стремительно развиваются. То есть единственное, на севере ресурсов больше, на юге ресурсов меньше, да, но при этом они этим сегментом очень хорошо занимаются. Что касается газохимии, там много. У нас есть метан, этан, пропан, бутан там, и так далее, да, более тяжелые фракции. Из каждого этого газа можно получать продукцию добавленной стоимости. Мы так называем, или продукцию высокого передела, да, вот, товары высокого передела. Например, если брать метан, да, С1, метановая газохимия, из метана получает метанол. Производят, получают метановые продукты, это карбамид, да, это аммиак, да, то есть это что? Это все у нас удобрения. То есть удобрения для чего нужно? Это для развития сельхозки, для промышленных, да, там, направлений можно использовать. Поэтому если вот, то, что сейчас мы видим, в принципе, газохимию нужно развивать, то есть это однозначно, просто этан это полиэтилен, пропан полипропилен, бутан бутаден и так далее. То есть в Казахстане в этом направлении в Казахстане большая работа ведется. То есть нам нужно поменять мышление, что вот газ это товар, и ее нужно продавать. Да. И мы должны продавать так называемые товары высокого передела. Я правильно понимаю? Концепция такая должна быть, да? Да. Ну, знаете, да, почему? Потому что мы же, это намного выгоднее стране, чем просто экспортировать сырье, да? А когда ты у себя дальше перерабатываешь, как раз мы называем это глубокой переработкой, мы получаем уже маржинальную, высокомаржинальную продукцию, которая, в принципе, эта продукция и востребована во всем мире, да, и в Восточной Азии, и в Европе и так далее. То есть, поэтому понятно, что у каждой страны есть приоритеты. То есть есть сначала газификация там, населения, газификация там, промышленных объектов, да, при этом тоже экспорт. Но нельзя забывать, что мы можем получить хорошую выгоду именно от экспорта вот таких высокомаржинальных продукций. Когда мы говорим вот о газохимии, и я где-то, наверное, согласен с вами, что нужно вот менять вот это мышление, да, газ экспортировать, зарабатывать, и там внутри газ потреблять, увеличивать и потребление. На самом деле, наверное, полная стопроцентная газификация там, всего Казахстана – это не сама цель. Здесь лично я считаю, что нужно считать экономику. Да. Если газ эффективнее и на сегодня там, с экономической точки зрения рентабельный, то газ. Если уголь, то уголь. Если там нефть там, и другие, да, и производные. Мы сталкиваемся с некоторыми дефицитами, да, вот неоднозначно. Несколько раз там бывает в год, обычно там в отопительный период, дефицит товарного газа. Что я знаю? Да? Я опять же смотрю с точки зрения обывателя. Да, то есть, читаем европейские какие-то новости, они все время говорят газохранилище, газохранилище. И когда вот европейские новости читаешь, они все время говорят,
там, газохранилище заполнено на 60%, или там газохранилище заполнено на 70%, да, и так далее. И потом начинают всю зиму сжигать этот газ, да, получается. Вот как у нас в Казахстане, может быть, нам тоже нужно, не знаю, строить газохранилище и там накапливать этот товарный газ и потом его продавать? Или это экономически нецелесообразно, легче там трубу построить и там все передать на экспорт? Жаңа сіз айтып отқан газ қоймасы, ол да бір сала да, ол да бір сала. Неге? Өйткені себебі жаз айларында газ көп тұтынушы болмайды, сондықтан оның газдың бағасы төмен түседі. Еуропалықтар қалай істейді? Олар енді тарих бойынша мұнай мен газды импорттап келген елдер еді. Тек қана Норвегия шығарылады, қалған бәрі импорттайды, және ол тәуелділік өте жоғары оларда. Оларда ресурс жоқ. Сондықтан олар соны экономик тұрғыдан тиімді қылу үшін газ қоймалар жәндегі жердің астына газды айдайды. Біз сияқты айдап тастап кетпейді. Айдайды да жазда арзан кезде сатып алып. Қыста кезде ол қолданады. Сол жаңа айтып жатыр. 60-70-80% толды деген сөз. Толғаннан кейін барып, соны қыстың жәндегі белгілі уақыттарын күтеді. Күн суыған кезде сол жерден газды қайтадан ала бастайды. Қымбат газ алғанша арзандау кезінде сатып алған газымды қолданайын дейді. Қазақстанда қателеспесем бір 3 газ қоймасы бар, және бұл бағытта негізі газ қоймасын көбейту жоспары Қазақстанда бар. Бірақ Еуропа секілді бізде оны осы стратегияны қолдана аламыз негізі. Бізде газ қоймалары бар. Көбірек газды сонда айдап, жәндегі жаз уақыттарында да көп газ тұтынбайтын кезде қыс мезеттерінде қайтадан кері шығарып алсақ болады. Мен өзіме қызық та негізі. Вот сіз газ қойма деп айтқан кезде, ол жаңа біз айтып жатқан кезде газ қоймаларымыз деген не? Что из себя представляет, когда мы говорим о газовых хранилищах? Это какие-то, не знаю, металлические, не знаю. Жоқ, ол да жердің астында және кен қорын сақтайтын жәндегі не ол коллектор дейді негізі. Жаңа мұнай немесе газ немесе жалпы жердің астында жәндегі нелер болады, поровое пространство дейді. Пласттар сияқты. Иә, пласт. Соның астында бос жерлер болады. Сол бос пласттарға сол газды кері айдап, өйткені ол пласттардың жоғарысы жабық болады. Себебі қашып кетпейді да. Оңғыманды қазасыз, тек қана төбеден. Сол жерден газды айдайсыз. Сөйтіп айдап болғаннан кейін барып, белгілі жерде анау толады, ішінде қойма. Сосын жауып қойасыз. Сосын ол қашып кетпейді. Оны қашып кетпейді екен де бірінші алдала тексеріп аласыз. Газды айдайсыз. Егер көп газ сол күйінше тұра берсе, тола берсе, қысым күшейе берсе, онда ол газ еш кетіп жатқан жоқ та. Сол газды қоймасына айдап, то есть белгілі уақытта толтырасыз, одан кейін барып оны қайтадан аша саласыз да, қолданасыз. Сол мақсатта. Ол негізі бұрынғы қоймалар көбінесе ескі кен орындары ғой, мұнай газ. Әптен босаған, қазір бос тұрған үшін қайтадан қолданады да, қойма ретінде. В целом, мы сегодня рассмотрели ряд вопросов, да, хотел, можно сказать, резюмировать. Да, на самом деле газовая отрасль очень перспективная. Это лично мое мнение. И на самом деле, наверное, мы имеем определенный потенциал стать такой газовой страной с точки зрения, опять же, там, да, 3,8 миллиардов – это подтвержденные запасы. Да, если мы будем развивать эту инфраструктуру и абсолютно вот здесь… 3,8 триллиона. 3,8 триллиона, да? Да, 3,8 триллиона. Если мы будем развивать этот потенциал, использовать все наши возможности, опять же, переработки, абсолютно согласен с вашими тезисами в части увеличения. То есть мы везде, вот я со многими экспертами разговариваю, и везде сталкиваюсь с вопросом зарегулированности, отсутствием рыночной стоимости, да, наверное. Наверное, есть на это какие-то логические на сегодняшний день социальные обоснования. Я думаю, сейчас правительство в этом направлении работает, чтобы потихоньку снимать нагрузку на регулирование, потому что вот мы, допустим, по электроэнергетической отрасли тоже смотрели, опять же, когда в узком кругу обсуждаешь, там, из 10 миллионов работоспособного, платежеспособного населения, на самом деле там в прямом субсидировании там нуждаются, там, может быть, там 400 тысяч, может быть, 500 тысяч. Сейчас, слава богу, у нас большая цифровизация идет в Казахстане. Я думаю, в ближайшее время мы увидим реальную картину, там, кто во сколько, какие субсидиях нуждается. И, наверное, я думаю, в правительстве этот вопрос остро стоит, чтобы субсидировать и по газу, и по электроэнергии, и по углю, но уже точечно определенный там контингент людей, да, для которых любое подорожание существенно влияет на их, да, будем говорить, корзину, в том числе потребления, корзину платежеспособности.
и так далее. От себя сегодня хотел выразить благодарность, да, за то, что в вечернее время, в нерабочее время согласились выступить в качестве экспертов по газу. Также мы сегодня старались не обсуждать такие общеизвестные факты, да, и не зацикливаться на них, и не затрагивать политические вещи, да, на самом деле, потому что мы понимаем, что в первую очередь вот вся ситуация, которая в геополитике происходит, да, из-за конфликтов и на Востоке, и там, в европейском континенте, влекут, потому что мы сами знаем, да, вот в прошлом году там все время там газ пробивал все пики, да, будем говорить, по стоимости и так далее. Но я думаю, для Казахстана в определенной степени и хорошо, и плохо это, да, поэтому мы старались сегодня обсуждать вот в таком пределе с точки зрения технологий, с точки зрения развития, с точки зрения его потенциального использования, именно с точки зрения перехода газа, да. Поэтому вам еще раз большое спасибо за то, что вы согласились от себя лично и от нашей компании, которую я представляю. Спасибо за приглашение. иә шақыруыңыз үшін көп рахмет. Рахмет Өте сізге. ауқымды қызықты сұхбат болды. Рахмет. Сізге рахмет.